Onay, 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 onay. Балдар семьяға, жер шарын арала, күнде жаңа қала, кеш шарық балалар, қыздар. Мы на стене улыбаем ваши ямы, комплименты сындырамыз балдар яры. Әкімдер түрлі әзіл көрдім бәне, осынамыз сағынанып күрдім бәне. Алло, балдар келді, заказ дайын, дықта ручка қағаз, шөлдеп кеттік сушняк магаз. Atıp çıktı. Şimdi bizge gerek show. Bu yerde all night show. Onda nege beri kaytpay. Sebebi bu show night. Üge kaytsay. Show. Bu yerde all night show. Onda nege beri kaytpay. Sebebi bu show night. Üge kaytış. Assalamualaikum. Bugün hiç kimde üge kaytpay. Öykeni bul NTK arnası all night show. Bağdarlaması. Hayırlı akış! Мен оны судың тамшыларынан қызғанып жүрсем, ол қыз жаңбырдың астында қыдырған жақсы көреді екен. Бүгінгі Онай Майдарының жұлдызды қонағы актриса 91 тобының клиптарына, сериалына түскен қыз Тамирис Ибраха. Жалпы Тамирис, көңілге қалай жеттіңіз, бәрі жақсы ма? Керемет, жақсы. Бәрі жақсы, рахмет. Дайынсыз ғой, жігіттердің жылы сөздеріне, ыстық ықыластарына, лебіздеріне? Негізі мен кез келген комплимент айтсам, ұялып қала берем, короче. Демек, кез келген комплимент сізге ұнай ма? Иә, ұнайды. Бірақ бүгін максималды объективті түрде сынауға тырсам. Онда 65-тардың подкасттарына дайын болыңыз. Сонымен Онайым Айдары, қонақта Тамирис Ибраха. Жігіттер, бастайық. Эльдар! Менде Тамирис подкаст емес, сұрақ. Әдем болып жүрден басқа немен айналысасың? Әм, бұл ұялтты да. Жауап бергісі келген ше. Сонымен. Көрейік тағы да. Ұнады, Эльдар. Жалғастырамыз ба, Нұрсұлтан? Тамирис ханым, сіздің бойыңыздан Тамиристің батырлығы ғана емес, сұлулығын да көріп тұрмын. Рахмет, рахмет. Ұнады, я. Ұнады, нұрекен қалды. Есет. Тамирис, мынандай сұлулығың үшін кімге пара бердің? А, мен қателесем, бұндай сұлулықты ақшаға сатып алу мүмкін емес. Пойдет. Болады, болады, я. Мен дайындалып келгенде пойдет деп. Хорошо. Жалғастырайық, Елжан. Маған бәрі мен қыздарым деп. Мен айтам. Тамирис, балдардың бәрі саған сұлусың, сұлусың деп атыр. Сенің ақылды екеніңді тек мен байқадым ба не сонда? Иә, болады енді. Иә, білмеймін мен деді. Әзірге кішкене ақылды деп тұрмын, қара. Әзірге кішкене кете тұр дейді. Болады, қалдыр ғой әзірге. Елжан қалды. Азамат. Тамирис, мен үнемі түнгісін далаға шығып, жұлдыздарды қарап, орын-орында тұрма бақылаймын. Кеше бір жұлдызды таба алмай қалдым, сөйтсем ол міне тұр екен ғой.
Жақсы, жақсы. Өте жақсы. Азамат қалды. Рахмет. Өте жақсы деп жатыр Тамирис. Нұрбол. Тамирис. Алпы ауылдың баласымын. Қыздың қасына келгенде көп сөйлей алмаймын. Сезім жеткізе алмаймын кішкене. Азамат. Кешегімді айтшыпшы. Мен өзім айта алмаймын да, просто жеткізе алмаймын. Сүйеді тек байдың қызын, байғана мендік сезім саған деген айдама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен, ал сенің қалауың қай қала? Айдана! Айдана? Жоқ, бұл өлең арнауы ғой сондай. Тамирис деп айтшыш. Қалай? Сіз өзіңіз айта алмайсыз ба не маған соны? Азамат, сен өткен жоқсың, бара бер. Давай, давай. Кет қыз. Мен өзім айтайын. Жаңа айттым, ауылдың баласымын. Иә, одан да жақсырақ. Сен ауылдағы сүйіп ұстайтын жалғыз төбе сияқтысың. Сенден кеткім келмейді. Қалай Тамирис, ұнады? Ұнады иә. Нұрбол, қошемет, Нұрбол қалды. Жалғастырайық, Бексұлтан. Тамирис, сен TikTok House сериалына түстің. Енді менің хаусыма келін болып түсуге қалай қарайсың? Жақсы, жақсы. Жақсы ма? Нада Бексұлтан. Барлығы қалып тұр ә, әзірге. Эльдар. Тамирис, сенің көздерің базар сияқты. Ішіне кірсем жоғалып кетем. Неге маған қарады? Кете бер деп айтуға ұялып тұрған сияқты. Жоқ, ұнамасаң айт, ұнамайды. Ұнамады. Ұнамады ма? Иә. Қалдырмайды екен бәрі. Жалғастырайық, Нұрсұлтан. Сен кішкене богатыйлау айту керек қой. Сенің көзің Есен Таймол сияқты деп. Иә. Ұнады, ұнады деп. Кішкене богатый аласың, бауырым. Сен көздерің ақорда сияқты. Өттім бе, өттім бе? Жоқ. Жоқ, өтпеді. Өтпеді ма? Өтпеді. Ламады, Елжан. Рахмет, жалғастырақ. Қошымет, соқ бөш, кәнеке, қаттырақ. Есет. Тамирис, сен санау білесің бе? Иә. Yeah. Онда бүгін, бүгіннен бастап екеуміз біргеміз деп санай бер. Жоқ, өткен жоқ. Өткен жоқ па, Тамирис? Өтпеді. Залдың реакциясынан ақ байқадым өтпегенімді. Жоқ, маған өттің Есетке шығасымады. Рахмет Есетке, қошеметпен шығарып салайық Есетті. Бірден азайып кеттік, байқадың ба? Иә, мені сонда санай алмайды деп ойлап тұр ғой. Жоқ, санай берші деді ғой керісінше. А, сен қателесіп жүріп қойған жоқсың ба қазір? Жоқ, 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 өткен жоқ. Азамат. Тамирис, сен кирпич телефон сияқтысың, сені сындыру сондай қиын. Кичөре. А? Өтті. Кичөре. Жалғастырайық, Нұрбол. Тамирис, жаңа айттым, ауылдың баласымын. Күнде кешке шығып, үйге қой түгел келмей қалады да қой іздеймін. Қой іздеуден жалықпаймын. Бірақ бақытымды іздемеймін. Себебі тапқан сияқтымын. Жақсы, жақсы. Ұнады ма? Тағы бір айналып келіңіз. Базар ма саған десең? Тағы бір айналып келіңіз, қойыңыз табылып қалар десе. Базар деп айтпа, ұшып кетесің, Нұрбол. Рахмет. Бексұлтан. Сіз пештен шыққан жоқсыз ба? Маған кәдімгі ыстық көрініп тұрсыз. Мына бір екен. Тамирис қызарды. Аталардың подкаты ғой да? Ыстық. Пештен деген ба? Ескі ма? Иә. Жалғастырайық. Нұрсұлтан. Құрметті Тамирис ханым, жалпы ана Италия мемлекетін білесіз иә? Қандай бренд киімдер, әдемі машина, көлік барлығы сонда шығады. Яғни әдеміліктің символы. Бірақ итальяндықтар білмейді ау деймін, одан асқан сұлулық бар екенін. Ну. Жоқ, айтсай, Тамирис қорықпасай. Ұнады ма, ұнамады ма? Боливия бар көп қой? Иә, иә, тағы жалғастырып жіберіңіз. Гана. Иә. Гананың халқы де. Гананың халқы аман болсын. Сіздің
Ya kaldın mı? Düzü kalmadınız. Ha, bol, onamadın mı? Bol, bol. Gana yeni. Arlıkta Eldar şakırıp atırsın ben. Siz de, sizin de körgeli gözümden közü çıksın. Rahmet Nursultan'a. Azamat. Rahmet. Hey, hey, hey. Tamiris. Bizim üydegi, yani benim bölmemdegi taraqtar bos tur, belki gelip paydalanarsın. Siz tüsünbeseniz men iştenge tüsünbedim. Men de tüsüngen jok. Siz de tüsünbediniz. Tündirip jibereyin tak. Benim bölmemdegi taraqtar bos tur. Kelip özüñizdiñ şaşıñızdı tarap paydalanbaysız ba dep turım da. Rahmet, mende de taraq bar üyde. Mendiki anday taraq. Tisteri tüsüp qalğan. Ata tüsün çıkıp qalğan go. Жо, менде де тарақ бар, кешіріңіз. Бағын жансын, рахмет көп-көп саған. Рахмет. Рахмет Азаматқа, қошеметтер шығарып салайық. Сонымен бізде аяқ асты финал. Финалда Нұрбол мен Бексұлтан. Қазір былай қалайық, Тамирис, Нұрбол мен Бексұлтан бір-бір тілектен айтады, бір-бір жылы сөзден айтады. Арасынан өзің үздігін таңдап боласың. Келістік қой? Окей. Шеше алмай бара жатсаң, тағы да бір мүмкіндік екеуіне де беруге болады. Келістік пе? Жалғастырайық, Нұрбол. Тамирис, антсың ба, жаңа ауылда маршрутпен келдің ғой? Антсың ба, да? Біздің ауылда жарық жоқ. Екеуміз барып, сенің сұлулығыңмен жарықтандырмадық ба? Нұр сыйламайсың ба, деп тұрмын ғой. Фонарик деп тұрмын ғой, деп қоймасын. Көрейік сізді. Бексұлтанға бір мүмкіндік. Мені көргісі келіп отыр, бауырым. Анау, міне, көретін түгі жоқ міне. Міне, қара міне. Дымы жоқ міне. Ол іште, бәрі іште, брат. Сонымен бастайық, Бексұлтан. Мен Титаниктағы Джек сияқты батып бара жатырмын. Мұхитқа емес, сені көздеріңе. Өтті. Қайсы деп тұрсың? Тамири сенді. Көзіне батып бара дегенде 5-ші қызға айтып отырмын. Да? Иә. Мен жарық жоқ деген бірінші рет айттым, мына қарасын. Еще сен қара, жарықтандырып ауылдың мәселесін көтерейін түсің. Елдің мәселесін көтеру сенің қолыңда, Тамирис. Ойла, Титаник ауыл. Тағы да сізге бір шанс бергім келіп тұр. Тағы бір-бір мүмкіндіктен ба? Иә. Тағы бір-бір мүмкіндіктен, жігіттер. Нұрбол. Тамирис, біздің ауылдағы көп бақытты әйелдер сияқты сенің де атың дүкендегі қарыз дәптерде жазылып тұрған қалаймын. Бақытты әйел. Ауыл мәселесі, қарызын төлейсің. Бір отбасы тамақтанып отыр сонымен. Деп мойнына нагрузка салып жүрсің. Сол ғой. Жарайды. Сіз тұрсың, иә? Бексұлтанға мүмкіндік берейік. Бексұлтан, мен жерге келдім. Аянышты болсын. Егер сұлулық қару болғанда, сен ядерный бомба болатын едің. Ну, жеңімпаз енді. Айқын ба? Айқын сияқты, иә. Кім? Өзің, өз аузыңмен айтшы. Ауылдың мәселесі ядерный бомба. Ядерный бомба қаншама адамға зиян келдіреді. Қара сен, елдің мәселесін көтеру әкімдер істемеген зат, сен істеймісің, Тамирис. Тамирис, жаңа ойлан ал. Жоқ енді. Сонымен интрига, жеңімпаз. Тамирис, ауылға емес, өзіңе алайын деп отырсың ғой, бауырым. Сол ба? Мына қазақта айтады, адамның баласы болма, елдің баласы бол дейді. Міне, ауылға дейді. Сонымен, Тамирис, жеңімпаз. Екеуміз натуре жарысып кеткен жоқпыз. Бексұлтан. Ұнай майдарының бүгінгі жеңімпазы Бексұлтан Біләл. Сонымен Ұнай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы болған Тамирис Ибрахан. Ауылдан келген жаңа. Ұнай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы Тамирис Ибрахан. Қошеметтеріңіз. Рахмет көп-көп, Тамирис, келгеніңе. Құрметті көрермен,
Келесі әнге міндетті түрде лайк басып, репост жасап отырыңыздар. Сахнада Әскербек Баянғалиев интернетке тәуелді жандарға арналады. Кем жанашыр айналарың досыңа, активнсің болмаса сорисыңда. Саласың жегеніңді, аласың керегіңді, жағдайыңда жетеді бір басыңа. Шын бақытты эфирде көрінесің, өмірде көңілсіздеу көрінесің. Күндей боп күлгенің мен, майкаппен жүргенің мен, оңашада қалшқаңса белгілесің. Интернет сапарында, ешкім жоқ қатарында, хейтерлер мұң айтады, ұйқыға жатарында. Біреуге бағалысың, біреудің қалаусың, жасайсың фотосессия аван үшін. Данатыр жоқ, ешкерге кіргің келмей, подарканды ешкімге бергің келмей. Стримда дес бермейсің, лайкты ескермейсің, отылсаң ешбір жанға сенгің келмей. Интернет сапарында болсам деп қатарында, шашыңды тұп бояйсың блогер атануға. Айналған жұмысыңа сатасың туысыңа, жинайсың жұрттан ақша курысыңа. Желінің сапарында, біз жүрген қатарында, мені сол мұң айтады, ұйқыға жатарымда. Шын өмір бағалысың, шын өмір қалауымсың, интернет ауру екен адам үшін. Құрмет көрермендер, қошеметтеріңіз қаттырақ, өйткені жанды дауыста Әскербек Баянғалиев, Гүлдана және мына жерде әдемі боп отырған Сәуле. Ерке Бұлан, рахмет. Құрмет көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Бізде дәл қазір стресс-конференция. Баяғыда жұмысы жоқ жатып шерлерді жалқау дейтін. Қазір олардың ресми атауы бар. Олар қазір блогерлар. Сонымен стресс-конференцияның бүгінгі қонақтары блогерлар, қошеметтеріңізбен. Суш пицца жегірдер, жөдің таппа грегірлер. Ассаламалейкум. Сәлем, сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем, сәлем. Менің сұсын келіп жарманың тәрі ойын санан интернеттегі. Хамырлер, хайландырлер, хандармын мендер, мәрмін мендер, одан үзгілер, ұзабек, үзіректер. Жеттер, жеттер, ассаламу алейкум, хитрилар! Міне, мамам, мен жеттім, мама. Жеттер! Мама, мен жеттім. Жеттер, араң-араңдар! Йоу! Паталок! Паталок, достар! Қаза, паталок. Реакция жіберейік, достар, реакция. Блогерларға сұрақтарыңыз қойу мархабат. Не туралы түсіресіңдер? Ау, нейтрал түсіресіңдер. Саған бауырым, нейтрал көт түсіресің дейді. Достар, мына жақта бізге нейтрал түсіресіңдер дейді. Нейтрал түсірейік, айтыңыздаршы, достар. Астына жазып кетіңдер. Запрос қалдырамыз, апрос байлай. Нейтрал түсіресіңдер. Бұл сұрақтың жауап білген кесе, телеграм көт. Нейтрал түсіресіңдер. Өзіміздің шын өмірімізді емес, әдемі өмір туралы түсіреміз. Рахмет, сұрақ. Сіздер курс гиф жасап шаршамадыңыздар ма? Бізді сен бағасын ба не? Сіздер курс гиф жасап шаршамадыңыздар ма? Жеңіл ақша табу шаршатпайды, қарындасым. Солай.
Нұрболғалы 100 лайк болса, арғарты айтат не уатын. Рахмет, сұрағыңызға. Неге өмірде басқа, камерада басқасыздар? Кейбір қыздар сияқты ғой, боянғанда басқа, боянбағанда басқа деп қоясың. Ура! Рахмет. Сұрағыңызға рахмет, жалғастырайық. Блогер бола алмасаңыздар, кім болушы едіңіздер? Подписчик. Күшті өзіме өтет. Кәдім. Өз-өзімнің көңілімді өзім көтермегенде кім көтереді? Конечно. Блогер бола алмасаңыздар, кім болушы едіңіздер? Ғарышкер. Өздеріңізді кезіндегі нағыз блогерлармен тең көресіздер ме? Мысалға Джекас. Мен одан асып түсем деп ойлаймын. Мысалға менкі Нүкіс. Нүкіс Фетбіли. Елжан Калабок. Элдар Бочка. Кім тағы, кімде қандай соғысы? Элдар Квас. Кімде қандай вариант тұр? Микрофон неге жерге қой? Айтып отырсың. Элдар Биляши. Аза Чечил қалай? Сұрағыңызға рахмет. Ауылда тұрсаңыздар, не істер едіңіздер? Ол жерде жаман ғаламтор, интернет. Интернет нашар. Интернет ұстамайды дейсің ба? Ну, иә. Иә, мен бір рет достар, мына сушиді жейін деп жатырмын деп салдым. Интернет дұрыс болмай, үш күннен кейін салынды, ашып кеткеннен жедім ғой, в общем. С кем из блогеров вы бы хотели сделать коллаборацию и почему? Коллаборация дейді коллабок. Мен... Можно вопрос повторять? Пожалуйста. Повторить. С кем из блогеров вы бы хотели сделать коллаборацию и почему? Я бы хотел сделать коллаборацию с блогером Селена Гомесом. Так даже симпатичнее. Почему? Почему? Сос Негекин Айтыгрыкс. Просто интересно мне, как это... Статистика на дугутеру ангел турма или балаша на дугутеру ангел турма? Где вызвешь? Жалғастырай. Сәлесі, блогерлердің бәрі гиф ойнатады, ал гиф ойнатқаннан не пайда табасыздар? Гиф ойнатқаннан не пайда? Подписчиктерің отбаса. Подписчиктен не пайда? Лайктарың баспаса. Лайктардан не пайда? Ақша болып түспесе. Ақшалардан не пайда? Жан дүниең дұрыс болмаса. Жан дүниеде не пайда? Ойланып алыңдар, мен пока айта тұршы. Оқырмандарды қалай еркелетесіздер? Мен өзімнің оқырмандарымды атын өзгерткен жоқпын аттарын. Мен бәріне общий айтам. Құрметті, менің азан шақырып аттары қойылғандарым деймін. Міне. Қалай еркелетем? Иә. Қазды раз, бірақ қиын. Тенішін рол. Мен бұлай блогер болған мен, менің тек қана бір ғана подписчигім бар. Соның атын айтамыз, әлем Қайрат деп тек. Өзінің атын айтам болды, Қайрат шынымен де ақыр. Сен аккаунтың қатты активіне шығарды? Бізде сет ұстамайды ғой мана, бәрі шығып кете береді, үш күннен кейін салып тұр ғой историялар. Елдар, сен ше? Атмарызықтар. Атмарызықтар қамын жерде барамыз жауап берсе. Неге атмарызықтар? Атмарызық бәрі, мен сияқты адамның вайындарын көру қиын ғой. Нұрсұлтан сенікі ше? Атмаскілер. Блогерлар, барлық асқанадағы менюді болдырдыңыздар. Енді қашан фитнес, қашан кітапхана барасыздар? Қашан реклама түседі, сол кезде барамыз. Бәріне рекламамен барамыз ғой біздің. Натуре. Реклама қатты жасау керек қой блогерлер, кітапханаға, мысалға. Ол идея ғой, былай менен шешсе. Бүкіл блогерлер, жастар көп айтқан тыңдайды блогерлердің. Бәрі кітапханаға реклама жасай берсе, жасай берсе, кітапханаға барып көрмеген жастар мынандай жерде барып көреді ғой. Соны неге жасамасқа? Баяғыда әкімдерге тапсырмай берді ғой, Абайдың өлеңдерін жаттау керек деген. Сол сияқты блогерлер халыққа айтса. О, күшті контент топ. Осындай. Негізі кейбір блогерлер ана кітапты салады ғой стористарына. Сұрақтарға жауап берейік, сұрақтарға. Жауап жақсы челлендж негізі. Күшті ақылдасып жатырмыз. Реклама кезінде. Сұрақ не болды? Иә, сұрақты қайталап жіберсеңіз. Блогерлар, барлық асхананы аралап болдыңыздар. Қашан кітапхана барамыз, қашан фитнес барамыз? Кітапханаға барайық десек, уақытта шулауға болмайды ғой. Сәлем достар, бүгін кітапханадамын деп айта алмаймыз ол жерде. Сұрақ қайталаңызшы. Блогерлар, асханадағы барлық менюді болдыңыздар. Енді қашан кітапхана барамыз, қашан фитнес клуб барамыз? Уақытта бургер, суши бәрі бар ма? Алда хайп істеу үшін не план бар, не ой? Бұйыртса мен жылқымды өрте жүрем бөдет.
Машина өртеген сияқты ғой, бірақ ауылда машинам жоқ та, со жылқымды өртеп жіберем бе деп тұрмын енді, көремін. Мен бір жұмыс істесем ба деп жүрмін, со бір дұрыс. Хайп болады сол. Сол хайп болады. Хайп болады бір. Жұмыс істесек. Зоопаркке барып бір маймылға шапалық берсем бе деп отырмын. Көптеген блогерлар өздерінің жеке өмірін жасын жасырса, сіздер не жасырасыздар? Жұмбақ жасырамыз деп. Атадан да қаштым, ол таппақтым ғой. Ол ертегі, родной. Сұрақ қойыңыз. Сұрағыңыз, қайталап жіберіңіз. Көптеген блогерлар өздерінің жасын жасырса, сіздер не жасырасыздар? Инстаграмда. Мен не, инстаграм жүргізбеймін ғой мен. ВК-да ғой блогер. ВК-да хитсің ғой. Друзьяда 6 мың досым бар ма? Иә. Сіздерге хейтерлардан келетін ең бір түрлі пікір. Бексұлтан оларға мән бермей, олар дұрыс айтады. Сұрағыңызды айтыңыз. Сіздерге хейтерлардан келетін ең бір түрлі пікір. Я, машинам өртеп атсын деген. Папам комментарий жазып үлгерді ғой. Енді мен москвичін өртейін деп отырам. Жоқ, гифке емес, сөзім былай, өртейтін машина еді. Қызық көріп па? Өртейтін уақыты келді ме? Машина өртеуге апарған кезде телефон зарядсыз отырып қалды ма? Рахмет сұрағыңызға. Жалғастырайық. Алдыда қандай арман мақсаттарыңыз бар? Галчика алу бауырым бұйырса. Бірақ 13 подписчикпен қиын ғой ол да, Нұреке. Ақша болса шешеді. Білмеймін ау, менде бір подписчик алдық қой галчика. Баяғыда әкімдер для галчика жұмыс істейді дейтін едік. Қазір любой инстаграм жүргізетін адам для галчика жұмыс істейтін болып кетті. Осы жауап құтты. Иә, қошемет соғатындай жауап, шынымен де. Көптеген блогерлардың өздерінің нелері болады, жаңағыдай цитаталар болады. Сіздердікі қандай? Мысалы, ННН-нің нет ничего невозможного деген. Менікі нет просто. Нет? Иә. Қалай ол историяны түсіріп жатсың, ол цитатаңды айтатын жерге келіп қалды, қалай істейсің? Нет деймін. Менікі МММ. Нет ничего невозможного. Мекі ж. Жан жақтан жиналған жындылар. Мекі бей сайық штап чужий байырсы. Нет, ничего не снимаешь мне, деген бар. Қалай ғой? Нет, ничего не снимаешь мне. Естественно. Жоқ, нет, ничего не снимаешь мне, смайғо. Адем ол? Ана, тілім келмей тұр көп. Түсініктіға өте қарапаймын. Рахмет, осымен стресс конференция аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған блогерлер, қошеметтеріңізбен. Құрмет достар, байқайсыздар ма, жалпы қазір көп деген адам блогер, е? Көп адам SMM болып жұмыс істейді қазір. Таргетолог, маркетолог, қазір толып кетті сондайлар, е? Ойлаңыздаршы ертең 50 жылдан кейін да. Мысалға бәріміз SMM таргетолог болдық. Ертең болашақта біраз жылдан кейін машинаң бұзылып қалды. Кім оңдайды? Мысалға келіп, достар, мынаның машинасы бұзылып қалды деп салып беретін адам бар, бірақ оңдайтын адам жоқ. Себебі мамандықпен жұмыс жасамағанда статистикамыз көтеріліп отыр, бірақ үйлер көтерілмеген. Себебі салатын мамандар жоқ. Адамдар ауырып отыр, достар деп историяға салып бере аламыз, бірақ оны емдейтін адам жоқ. Сол неге де ойлайсыңдар? Өйткені бізде қазір жастар өз мамандығымен жұмыс істеуді қойған. Дұрыс міне. Президентіміз айтады, Қазақстанның болашағы жастардың қолында дейді. А ол білікті маман жастар. Рахмет. Стресс конференцияның бүгін қонақтары блогерлер және де онлайн шоу резиденттеріне бөлек қошемет соғып қойыңыздар. Алғыс берген кейбірлер, кейбірлер, үзендерімде бір келеттерін, мені сосын келдің сырдан бітер ойым саннан интернеттегі. Құрметті көрермен, біздің бағдарламаның ақпараттық демеушісі Европа Плюс радиосы. Европа Плюс радиосы 91.7 FM. Құрметті көрермен, 1938 жылы түсірілген алғашқы қазақ фильмі «Амангелді». Міндетті түрде жаттап алыңыздар, ертең ОБТ-да керек болады. Содан кейін қаншама фильмдар мен сериалдар көрерменге жол тартты. Ал Азақ фильм айдары осы сериалдар мен киноларды жинақтап, өз алдына бөлек шедевр.
Сонымен Азахфильм Айдары сценарийді жазған да білетін тек қана Эльдар Жұмағалиев. Біздің резиденттер сценарийден мүлдем бейхабар. Қазір сахнада болатын заттардың, нәрселердің барлығы 100% импровизация. Сонымен Азахфильм Айдары, кеттік. Бүгінгі оқиғамыз Редиард Киплингтің шығармасы Маугли жайлы. Сонымен бірінші сахна. Белгісіз бір орманда Балу атты айы отырады. Балу Елжан. Балу өз дәптерінде бүгінгі орманда өткен күнін қалай өткізгенін жазып жатады. Балу деген айы. Айы. Айы ғой, иә. Бүгін Балу төрт балық жеді. Бүгін Балу жақсы балмен мед ішті. Сол кезде пантера келеді. Пантера Нұрсұлтан. Пантера төрт аяғы бар ана қара ғой, иә? Иә, иә. Мысықтың дәуі. Иә, иә. Андай тістері бар, құлағы не. Иә. Құйрығы ұзында ғой, иә, кішкене. Иә. Сол пантера ғой, иә? Иә. Болды. Полный білім алам. Пантера келіп қызыл кітапқа кіре алмай жүрген үшін күні бойы сонда жүрген апайлар сияқты ашуланып келеді. Бәле болды, ана қызыл кітапқа енгізді. Өз мына орманда мен ғана қалдым ғой, бір өзім. Әлі кіргізбейді, ана документ РНН әкпел, СИК, бірдеңеде 3-4 фотоңды әкпел деді. Балу оған қызыл кітапқа неге кіре алмай жүрген үш себебін айтады. Сайт істемей қалған шығар. ЦП күліш бердің бе? Берді. Болды, онда істет кішкенейін. Осы кезде пантера жерде корзинада жатқан Маугли атты сәбиді байқап қалады. Маугли Азамат. Не істеймін? Мен не істеймін? Корзинада жатсың. Корзинада жатасыңдар, атай. Иә, лақтырып кеткен ғой сен біреу. Қандай үлкен корзина? Деп төрт аяқ қойып жатқан болсын. Осы кезде Маугли үлкен мужиктің даусымен сәби сияқты жылайды. Байқап отырсың ба? Мужик сәби жылап жатыр. Досы жуан ба? Иә, жуан. Либо өсіп кеткен мужик сәби, либо бір корзинада жатыр дауыс сондай болып кеткен ба? Үңгі деймін. Ойбай, ерте есейіп кеткен сәби. Бәсе іңгәлаған мужиктің дауысы шығып жатыр екен ғой мына жерде. О, міне екен ғой. Маугли Балуды көріп өміріндегі алғашқы сөзін айтады. Мақпал? Мақпал? Дауы мақпал? Үңгі! Мына көр жылақ қаламын сразу. Балу мен пантера ақыл сұрау үшін К атты жыланды шақырады. К бізде Нұрбол. К тұра тұр. К тұра тұрыңдар, ору. К бар ғой, мен Кәні шақырам. Кән. К тұра тұрыңдар. Кән шақыр. К. К, К. К, К. Осы кезде Балу К-ны кобраларды мешоктан әнмен шығарған сияқты шақырады. Дудкамен. Бауырым, басқа музыка бар ма? Клубыне қосасың ба, бауырым? Сен анда масаны ұстап алып қинап дауысын шығарып жатқан жоқсың ба? Бір масаны ма? Иә, сондай ғой. Бауырым, кә-кә-кә деп атсын ғой. Кә мырза, біздер мына жерде мужик сәбиді тауып алдық. Мына қара. Ойбай. Мұрты бар алтайлық балам бірінші тұрды. Болды, тыныш тұршы. Кә, бір теуіп туфли қылып жіберемін қазір. Ремен қылып тағып аламын әлі. Кә. Иә, жылап қой. Кә баланың қайдан келгенін білу үшін баланың бүкіл жерін источник машина тексергендей қарап өз нұсқаларын айтады. Осы, осы кетіп тұрған, осы қара жүрсең. Капотын ашшы. Аш. Міне. Қайдан келу мүмкін деген нұсқалар айтасыздар. Мына Ақтөбеден келген. Да? Разбал кетіп қалған, мына жол жоққа ауылында. Разбал кеткен. Астын қарайсыз ба? Астын қарайсыз ба? Астын қарап жүріңізші. Дұрыс, дұрыс. Кіндік қаным танып тұр Ақтөбе жақта. Бұл. Намайша алмайды. Ақтөбе жақта.
Маугли жағдайды түсіндіру үшін баласын орманда пантера мен аюға тастап кеткен аналар жайлы рэп айтады. Кеше ғана джунглиден шыққан Маугли бала. Кезінде сен мені еліме білдің, мен үшін келіме білдің, ең елің. Кыс! Айтадан да қаштым, әжеден де қаштым, пантераға ұсталып қалдым, Мауглимен басыппын. Үңгі деп жылайын, қаға ұсталып қалдым, қа сен оңбаған адам екенесің. Бұрайын бе, бауырым кешір. Кешке вешір. Бум. Жақсы айттың сен бауырым. Бум, пачале. Сәл шығыс жақтан шыққан рэпер. Қа орманда бала асыраудың қаупы бар екенін айтып, баланы алып кетеді. Джиги. Бізге бала бағу өте қауіпті. Вишня осылай мына, ора, вишня. Слайдта жүреді осылай. Е, орманда қиын, е. Бала бақша жоқ. Өйткені бізге жау келіп атса, бұны түсіндіре алмайсың. Я мужик емес, я бала емес. Ка. Біздер адамбыз ба не, балдарды жан жаққа қатсақ кете беретін. Бізде жануарымыз ғой. Сөйтіп, жылан ретінде айтайын, чотка айттыңдар. Бауырым, бұл бізге қауіпті. Жаулар келсе, мұрты бар сәбиден қорқады. Сөйтіп, сол үшін алып кету керек. Сөйтіп, жылан мұртынан сүйрек кетейін. Сөйтіп, жылан жылжиды. Бірінші сахна аяқталды. О. Екінші сахна Шерхан атты жолбарыстың апанында. Шерхан есет. Жолбарыс дейсің. Шерхан бір журналдан Қазақстанда қандай тигрлар бар екенін қарап отырады. Қазақстандағы тигрлардың списігі шықты, қарап жіберейін. Так, тигр. Ұнайтын шоудағы резидент есет. Хорошо. Осы кезде гиена келеді. Гиена Бексұлтан. Аумайды, Шерхан. Шерхан. Гиена орманда адам баласы бар екенін етістікпен түсіндіреді. Етістікпен? Бірінші етістікті түсіндіріп алсай бұған. Шерхан келді, құлады, ақты, тірелді, жылады, үңгәләді, дауысы шықты. Шерхан гиенаға орманда адам жүретіндей тегін үй беріп жатырма деген сияқты өзінің көп нұсқалы әзілдерін айтады. Не, орманда не тегін үй беріп жатырма, не адам жүретіндей? Әлде бір блогер гиф ойнатып жатырма адам келе беретіндей қаптап. Әлде бір донердің ашылуы болып отыр ма, тегін донер таратып отыр ма? Гиена, егер адам баласы орманда болса, қандай қауіпі бар екенін айтады. Шерхан! Шерхан! Егер орманда адам болса, орманды өртеп жүр мүмкін. Орманды қырқып тастап, кітап жасап, журнал жасап, туалетін мағы жасау мүмкін. Үйімізден айырылып қалу мүмкін біз. Шерхан гиенаға баланы тауып беруін сұрайды. Рахмет ретінде орманда бар нәрсені беруге уәде береді. Баланы тауып бер, гиена. Мен саған ормандағы бар нәрсені сыйға тартам. Бас. Немене бересің? Осымен екінші сахна аяқталды. Үшінші сахна. Үшінші сахна. Орманда Балу, пантера, Ка, Маугли отырады. Пантера мен Балу Мауглиға орманда қалай жүру керек екенін қошқар мен текенің дауысымен айтады. Пантера мен Балу. Маугли, сен былай жасайсың. Қазір осы орманда біз сияқты жүресің, не маймыл құсап жүресің, не Балу құсап жүресің, Ка құсап жүресің, жалпы адам құсап жүрмесең болды. Солай жүрейін бе? Білмеймін, Маугли, өзің қара, мен демалып отырмын. Каға? Каға пантераның пародиясы ұнамай қалған соң, жыландар сияқты пантераны орап алады. Бұрыш! Пантераны. Жүруге ерін өтін кеш мүжеге? Сені орап алады. Е, жақындай сал енді. Мінде келе ұшын. Мен орап алам ба? Қанша деген мен жасым үлкен жыланмын ғой, ке отырш. Андай, не бұш, шарып бұш. Кезірек орап алады. Орап алып, енді пародия жасаса, не істейтінін айтады. Енді пародия жасасаң, сені адамдарға беріп жіберем. Неге кісі отсын, как раз бір аяқ кейін бауы жоғыт. Осы кезде, осындай керемет әзілден кейін, Шерхан вечердің ортасына кіріп келген братандар сияқты әрқайсысына тиседі.
вечерге кирип келген сыякты. Вечер оо отурма не, братишка? Вечер оо отурма не, чакырмайсыңдар? Давай, Шаке, амансыңдар? Чакырмайсыңдар ма не? Шемишке суу ичмек бар ма? Кыздар жок па не вечерде? Вечишке жайлап өзүбүз кысылда откан. Осы кезде Балуу Шерхандан коркуп жүргөнүн шашып кичкене өскөнүн билдирткиси келет. Балуу, калай не хор, турсуш турсуш менен. Тұрып сөйлейтін саған не, кішкентай балуым ба не, брат? Мәә, мұны айы өсейін деп тұғын әттөрі. Не өлтті, мұрт шықты болды ма не? Братандарды не, признавать етпей кетесің бе? Мұна жылан ажырайма қышты батыр өзі кожасы. Маугли Шерханның кім екенін білу үшін Ләйлә Сұлтанқызы сияқты сұрақтар қояды. Үйдегі Шерхан қандай? Шерханның үйі жоқ сосын қандай екенін біле алмаймыз, конкретно орманда тұрып отырмыз, дұрыс тұрып. Ормандағы Шерхан қандай? Орманда Шерхан жабайы. Жабайы қандай? Деп тағы сол сөйлейміз. Мен жеп қоямын. Балу Шерханға Мауглиді өзі асырағысы келетін нағашы әжелер сияқты айтады. Ай, Шерхан жанау. Сен бит. Мауглиді мен алып қалайын. Сен өз жұмысымен жүр. Қанша дегенмен біздер адамдар емеспіз ғой, қатыгездік көрсететін. Шерхан ашуланып, Балуды Сулифаға шалбанға шақырады. Баланы мен алып кетемін, кел, Сулифа ойнаймыз екеуміз шалбанға. Серьезно ма? Шалбан кәдімгі шын. Шын ойнайсыз ба? Бір рет ойнаймыз тек. Бір рет, иә. Бауырым, шоу бітеді, не болады? Обратно бір рет көреді деп айтшы. Сулифа ойнап жатқанда, ойнап жатқанда. Иә. Маугли үйінде ағасы үйреткен приемді қолданып Шерханды құлатады. Ағаң мен еді, азамат. Ағаң мен. Құлайды Шерхан. Ағам үйреткен прием ғой. Иә. Давай кетейін ба? Кете. Кетейін. Шерхан кетер алдында соңғы сөзін айтады. Орманда аялаңдар, адамдарға соң жеткізіңдер. Сөйтіп, сөйтіп, бәрі елімізді қаржылық пирамида жойылып кеткендей қуанады. Сөйтіп, фильм сонда Маугли ормандағы жануарларға алғысын бандитский цитатамен аяқтайды. Не мы такие, жизнь такая. Кыс! На, бірден ұлт! Қошеметеріңіз қаттырақ! Орныңа баржаттар! Есет тұрады. Қошеметеріңіз қаттырақ! Азақ фильм айтары! Нұрсұлтан! Нұрбол! Елжа! Азамат, Есет, Бек Сұлтан, және сценарий авторы Эльдар Жұмағалиев. Және Қазақстанда топ 3 жүргізушілікке кіретін Еркебұлан Бердалиев. Құрметті көрермендер, күлкі адам өмірін ұзартады, ал Ұнайт Шоу оған кепілдік береді. Сіздермен бірге болған Ұнайт Шоу бағдарламасы НТК арнасында. Кездескенше, қоштаспаймыз.